Сәлем, менің атым Әмір. Нау менің қарындасым Амина. Сәлем, менің атым Еркежан. Айсылу екеміз, құрбамыз. Арай келген соң, қайталақты бастаймыз. Мен келдім, қалдарыңа қалай? Жақсы! Сендерге сәлем, теледостар. Біздің жаттығуларды күтіп отырсыңдар ма? Ендеше уақытты созбай, бірден бірінші жаттығуды көрсетейін. Басымызды айналдырамыз. Жаттығуда жаңылмадыңдар. Ал енді келесі айдар қиын болар ма екен? Көрейік. Бүгін біз гүл туралы әдемі ән орындаймыз. Экранның төменгі жағында сөздерді оқып, бізбен бірге ән салып, би биле. Ал, бастайық! Қандай болар екен? Оны кім көрсетер екен? Мен. Ал, көрсете қой. Достар, кеттік. Аминаға көрсеткен челленджді қайталай аламыз ба? Қане, өзімізді сынап көрейікші? Кеттік! Келе достар, бізден қайталаңдар!
Достар, чөзді сендерде қайталап көріңдер. Ал өздерінде видеоға түсіріп, желіге жүкте алтыңдар. Тіпті керемет. Тек Балапан арнасын парақшасын белгілеуді ұмытпа. Достар, өскенде қандай жұмыс жасайсыңдар? Мен дәрігер болам. Журналист болғым келеді. Артист болу армандайым. Мен полиция болам. Армандарыңа жетіңдер, достарым. Мен бұл сұрақтарды жайдан жай қойған жоқ. Бүгінгі санамағым мамандықтар туралы. Бізден бірге түрлі мамандық атауларын жаттап ал. Бір дегенім бақташы, екі деген етікші, үш дегенім күзетші, төрт дегенім төреші, бес дегенім бағбан, алты дегенім аспаз, жеті дегенім жетекші, сегіз дегенім сатушы, тоғыз дегенім тергеуші, он дегенім орманшы. Жарайсыңдар! Сүйікті батылайдары басталды. Кім бірінші шығып, өз өнерін көрсетеді? Мен шығам. Жарайсың, онда ортаға кел. Батылға шығар батылдар бар ма тағы? Бар. Қане, ортаға шық. Достар, нағыз батыл деп осын айт. Орнымызға тұрайық. Өкінішке орай, осымен бізге берілген уақыт тәмәм. Соңғы 10 минут бойы сендерге көтеріңкі көңіл күй сыйлаған